Хабарымызды жалғастырамыз. Қала тұрғындары үшін жылумен қамтушы мекеменің қызмет ақысы қайта есептелмек. Бұл барлығына емес, жылу есептеу құралы жоқ абоненттерге қатысты. Ол тұтынушылардың 20% ғана құрайды. Мамандардың келтіруінше, қыс мезгілінде жергілікті жылу орталықтары мен қазандықтар жылуды көрсетілген тарифтен аз мөлшерде жұмсаған. Сондықтан сыртқы ауа температурасы мен қазандықтардағы температуралық кесте негізінде аталған елді мекен тұрғындарына коммуналдық қызмет ақысы қайта есептеледі. Бұл шара Семейден өзге Өскемен, Аягөз қалалары мен Күршім ауданының тұрғындарына жүргізілмек. Яғни шамамен 157 миллион теңге қайтарылады деп жоспарланған. На сегодняшний день по правилам пользования тепловой энергии. Жылу қуатын пайдалану ережесіне сәйкес есептеу құралы жоқ абоненттерге қайта есептеу жүргізу жоспарланып отыр. Яғни бұл жылу есептегіші жоқтарға қатысты. Оған Дорожник ауданындағы Чимкентская, Приживальская көшелері, Восточный кентіндегі АБВ кварталдары және Цеменшілер кентіндегі үйлер жатады. Аталмыш аудандардағы абоненттердің көбінде есептеу құралы жоқ. Жалпы бұл жыл сайын жүргізіледі. Біз жылу маусымы аяқталған соң қайта есептеу жүргізіп, жылу маусымы басталар кезде тұтынушыларға жіберілетін түбіртектерде көрсетеміз.